Көлігімен қосызықты кесіп өткен оралдық Серік Орынбаев жүргізуші куәлігінен айырылмақ. Бірақ қала тұрғыны бұл шешіммен келіспей отыр. Өйткені таңбалау кезінде жол айырығының орналасқан жері өзгеріске ұшырап, жүргізушілерге қиындықтар тудыруда. Салдарынан бір өзі емес, бірнеше адам осы аумақтан жол қағидасын бұзуға мәжбүр болған. Әбілқайырхан даңғылындағы қоссыздықтың үзілген жері бұрын жаяу жүргінші жолағынан кейін тұратын. Бірақ екі ай бұрын жол таңбалау кезінде арнайы үзік бірнеше метрге ұзартылған. Мұның өзі алтыншы шағын аудан жағынан келіп бұрылатын көліктер үшін біраз қиындық тудыруда. Біздің кейіпкерімізде осы тұста жол ережесін амалсыздан бұзғанын айтады. Жолдың сызық дос көрінбегендіктен осы жерден айналып едім. Алға жылжып істенесем, машина жіберді біріншіден. Екіншіден сосын мен сыймайтын болдым мына неге екінші паластағы айналып өту үшін. Соған дейтін гайлар ұстап, жол патрульдік полициялар ұстап, маған нарушение жазып, сіз екі паластан кесіп өттіңіз деп, мені алты айға решениеге жібереміз деп сөйлеп атырды. Соны дейтін, мына нені бұрын негізі вообще осыдан әрірек болып еді ғой. Перекрестке бұрылу керек қой негізінде, сөйтіп адам машина сүю керек қой. Қазір соны не себептен былай жылжып тұрғанын мен соны білейін деп едім. Расымен жарты сағаттың ішінде қоссызықты кесіп өткен бірнеше көлік біздің камераның объективіне ілікті. Тиісінше оларды жоғарыдан төнген бейнебақылау жүйесінде түсіріп алған анық. Біздер мен осы жерде күнде балабақшаға деген бала келеміз. Мына жерде таңертең часпи уақыт болады. Мына жерде сол кезде деген основной машиналардың бәрі деген двойной полосаны кеседі. Мына жерден штрафқа күніне лишениеге 5 мәшеден кетіп отыр дейді. Мына жерде деген полосаны екінші рет ауыстырғанда бұйымнан сыр жіберген. Бұл жерде полевой мили мына жақтан келген машина или мына машина екеуін біреу нарушить етеді. Екі ай ішінде аталған бұрылыста 13 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Барлығы жүргізуші куәлігінен айыру туралы істер. Қазір олар сотқа жолданған. Өз кезегінде жол таңбалаудағы өзгерістер осы маңдағы көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында жасалған шара дейді тәртіп сақшылары. Летом текущего года. Биылғы жылдың жазында Әбілқайыр хан даңғылында жөндеу жұмыстары жүргізілді. Содан кейін арнайы жұмыс жоспарына сай жол таңбалау іс-шарасы орын алды. Осы жердегі қос сызықтың ұзаруы аумақтағы жол көлік оқиғаларын азайту мақсатында жүзеге асты. Әрі бұрылысте оңға деген белгі қойылды. Ал келер жылдың алғашқы 90-да аталған бұрылысқа бағдаршам орнату көзделіп отыр. Бұл шаруа іске асса, аталған мәселеде шешімін табады дейді полиция өкілі. Рауан Дели, Рүстем Ішжанов, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.